Алайда Галихан, қош келдіңіз. Бұл Қазақ таң хабарды қара шаңырағы осы. Шаңырақ тұстап отырған асылзат дейтін қызыңыз осы. Бәрекелді. Түрлетіңіз. Қазақтың асылы қызына шыққан ғой. Ой, тамаша. Ай, асылзат. Ой, рахмет. Сіздер сұхбат аса беріңіздер, мен таң асқа кірсем, иә? Дайындай бер, иә? Дайындай бер. Ет сала бересің ғой. Түрлетіңіз. Бисмилла. Екінші диванға сіз жайғасып, мен сізге қарама-қарсы отырсам, қандай керемет, қандай керемет. Бүгін міне диванмен түстес болып келіп отыр екенсіз. Жаңа сізді өзіңіз де байқап отырған шығарсыз. Бүгінгі қозғап отырған тақырыбымыз қазақтың қара шаңырағы туралы айтып жатырмыз. Енді біз жас болғаннан кейін кейбір жерлерін дұрыс түсіндіре алмауымыз да мүмкін. Енді ол мәселені сізден артық кім айтар? Жалпы қазақтың қара шаңырағы деген не ол өзі? Әңгімемізді осыдан бастасақ. Ал енді мынау мақтаған жақсы, мақтауға лайық болған одан да жақсы. Біздің де енді білгеніміз 1-9, білмегеніміз 99, кемелдік Аллаға, кемшілік пендеге жарасқан дейді. Сондықтан енді дегенмен де енді өзімізбен алып кетсек, оны ата-бабалар да кешірмейді, болашақ та кешірмейді. Сондықтан енді білгенімізді аздап айтып жүрген жайымыз бар. Бұл қара шаңырақ деген негізінде өте бір киелі ұғым. Қара деген сөздің өзі тек қана қаралы нәрсеге емес, қазақта қара деген қасиетті нәрсеге де сөз тіркесі болып есептелінеді. Ал енді тікелей жаңағы сұраққа байланысты қара шаңырақ деген сөзге келетін болсақ, бұл қара шаңырақ сонша бір әулеттің ортақ бір берекелі ордасы. Соны қара шаңырақ дейді. Неге қара шаңырақ дейді? Мен енді ары ойладым, бері ойладым. Неге қара шаңырақ бұл? Неге бұл ақ отау емес? Неге бұл қызыл отау емес деген сияқты. Сонда бұл қара шаңырақ деген әбден көнереді екен да. Сол үйден өсіп өніп, отаулар бөлініп шығады екен. Мысалы, қара шаңырақтан үлкен отау. Содан кейін үлкен үй, одан кейін кіші отау, соның бәрі бөлініп шығады да, негізінде қара шаңырақта баланың кенжесі қалады дейді. Бұл баланың кенжесі қалғанының өзінде де мән бар екен. Себебі, егер қара шаңырақта үлкен адам қалса, үлкен баланың үлкені қалса, оған кішілері еркелеп, жаңағыны апыр-топыр келе алмайды ғой. Ал енді жаңағы кішісі отырса, оның кішілігі де, кісілігі де, оның инабаттылығы да, зеттілігі де, тектілігі де сол шаңырақты ұстап отырған оның әрекетінен көрінеді. Солай ма? Иә. Сонда ол қара шаңырақты ұстап отырған күндердің күнінде жаңағы қара шаңырақтың иесі кенже бала, ол төредей қадірлі болады. Ал енді қара шаңыраққа ие болып, қазан ұшақты, жаңағы қара қазанды қайнатып, қара қазан дегенде өте қасиетті нәрсе, қара қазанда қара шаңырақта қалады. Сонда бұл шаңырақ негізінде ағаштан жасалады ғой. Сол көнергенде ол қараяды. Сонда барып, о, мінекей қара шаңырақ дейді. Ал одан кейін жаңағы, одан бөлініп шыққандарды жаңағыдай өзінің тиесілі атаулары бар. Содан кейін бұл жерде қара шаңырақты ұстап отырған келіннің инабаттылығы, ибалылығы, ісмерлігі, шеберлігі, қонақ күтуі. Сонда қазақта айтады, мына әруағаттығындай болмайық, қара шаңырақты аттап өтпейік дейді. Сөйтеді тағы, жақсы жайсаң, жаңағы ат басын бұрып, ат басын тіреп, жаңағы тіпті үйде үлкен адам болмағанда да жаңа шаңыраққа сәлем береді. Шаңыраққа сәлем беру. Мысалы, жаңа мен бір өзімді көрсетейін деген емес, мынау осы өздерің отырған, мына қазақ өнерінің қара шаңырағы деп. Иә. Мынау тағзым еттіңіз ғой. Иә, сол сәлем салу біріншіден менің затыма әйел. Екіншіден, мен де біреудің келіні болғанмын. Және келінімін де. Келін болу деген бір кезеңге бөлінбейді. Келін болу, мысалы, менің ата енем үлкендер кетсе де, менің ата жұртым бар.
жаңағы мен келген жұртым бар, келген жұртым. Келген жұртымның мен тіпті анау баласына дейін, кішкентай қайынларыма дейін. Өткен жол үлкен дейсің ғой. Әрине, жол үлкен. Сондықтан сәлем салу менің міндетім. Тамаша, өте дұрыс айттыңыз. Сондықтан енді Әлия Қайдауылқызы, енді сізбен әңгімелескен кезде көптеген сұрақтың туы заңдылық шығар. Бәлкім тақырыптың қызықтылығы да осында шығар деп есептеймін. Енді қазір заман өзгерді, 21-ші ғасыр. Жастарды бұрынғыдай ата-баба жолымен, салт-дәстүрмен қатты дәріптеп отырып ұстау да қиынға айналғанын оны жасыра алмаймыз. Енді жас болғаннан кейін көргіміз келеді, білгіміз келеді. Ауылдағы үйден ұзап қалаға бет алған шақта осы қара шаңырақты сақтап қалудың, оны сатып немесе оны бұзып орнына басқа нәрсе тұрғызудың да бір қиындығы бар екен білеміз. Осыған байланысты айтарыңыз бар ма? Не істемек керек? Бұл енді маған бір әшейін бір біреуден естіген, болмаса бір ертегі сияқты тыңдай салған нәрсе емес. Біз осы кезеңді басымыздан өткіздік. Куә болдық. Мысалы, біздің де ата-бабамыздың қара шаңырағы болды. Ол тек қана қара шаңырақ емес, қара қоныс. Қара қоныс деген жеті бабаң сол жерде тұрды деген сөз. Ал қара қонысты қаңырату екінің біріне жаға бермейді. Сол өзің айтпақшы, сол енді жамбақсыға деді, әртүрлі сылтауменен енді ауылдық болғаннан көрі қалалық болғанды бір дәреже көрдік. Сөйтіп қалаға ауған кезде бәрібірде сол қалаға келген ауылдан шыққандар қарабасы қара жерге кіргенше ауылдан саумен өтеді. Ауылдың қара шаңырақтың қара қоныстың құдіреті осында. Сол енді жаңағы бұлардың ойында не бар екенін енді бір Алла біледі. Дей тұрған менде жаңағы қара қазанды қаңсытып, қара қонысты қаңыратып, енді қайда барса да сол бір табыс таптым, өстім, өндім дегенің енді ол әшейін алдамшы нәрсе деп ойлайым. Демек, шырмау күйбеңмен жүріп, шыр бітпей жүруіміздің де бір себебі қара шаңырақтың киесінен болса керек. Әлбетте, әлбетте. Мынау киелі нәрсе иесіз қалуға тиіс емес. Сондықтан мынау қара шаңырақты қаңыратып, жаңағыдай енді қаңыратып деген енді ауыр сөз дей тұрған менде талай есік жабық қалды. Талай есік жабық қалды. Соның бәрі мысалы ауылға елге ел аралап су кешіп жүрміз енді Алланың бір бұйрығыменен. Сонда барған жерлерде қанша жабулы қалған есік, жаңағыдай бекітулі тақтаймен шегеленген терезелер, бұзылған шарбақтар, жаңағы қирап жатқан қораларды көрген кезде құлазисіз. Сонда енді не дейміз? Соның бәрі бір жағынан ойлайым. Әлгі орысқа ойыса салмай, енді мынау мысалы тілімізден тілге байланысты ғой. Баяғыда мынау баяғы демес жалпы біздің тарихымызда елімізде жерімізде зындан болмаған, абақты болмаған, жаңағы кісіні жазалау деген, асу ату деген болмаған, тек қана екі ауыз сөзбен ғана сол бүкіл бір рулы елді жусатып өргізіп отырған ғой. Сөзге тоқтаған. Ал енді сол біздің сол жанды жеріміз сөз екенін, тіл екенін біздің дұшпандарымыз деп айтайық, олар әдемі түсінді. Сонда біздің жанды жерімізден алды да, бізді сөзге тоқтамайтындай, тек қана жаңағы әпірбақандық, ұрдашық, сондай бір мен білем дегенге келтірді, одан біз енді ұтылмасақ ұтқамыз жоқ. Дұрыс айтасыз. Енді сөзіңіз аузыңызда, енді сөзге тоқтамай дегенді айтқан кезде, енді бізде сөзге тоқтатады. Өткені эфирдің мүмкіндігі кей кезде адамның мүмкіндігін бір шектейтін бір шартты түрде ғой. Сәті бар. Сол себепті Ғалия Қайдауылқызы, енді сізбен әңгімелескен енді бір ғанибет. Сондықтан бүгін аз уақыттың ішінде көп дүниені айтып үлгердік деп есептеймін. Алдағы уақытта қазақтың руханиятына, қазақ мәдениетіне қатысты әңгімелер әлі талай қозғалады.
bizim studiyamızga kelip taŋ xabar körmenine Qarashaŋıraqtıñ kiyesi turalı äŋmeñiz üçin köp-köp rahmet aytamız. Bizim Asılzat kızımızdıñ taŋqası dayın bolıp qalğan eken. Elbette. Endi bir gana söz. Mına misalı bul jerde sol Qarashaŋıraqtı sonu ustap oturuduñ salmağı kelinge dedik qoy. Tağda kazakta aytılmagan söz jok. Keyde bir makal bir makalda alıp uradı. Kelin jaman emes, kelgen jer jaman deydi. Mesela bizim bir aytıp jürgenimiz var. Kız boy jetkenşe özünün üyinde, özünün şaŋırağında, jan törkün jağında şay koyudu üyrenu kerek. Al endi şay kuyudu üyretu enesinin parısı. Tamaşa, kanday tämsil, kanday tämsil. Deyip oylaymın endi. Allah razı olsun, Allah razı olsun. Suhbatımız ayaqtalıp da qaldı ma? Ayaqtalıp qaldı mine. Bürdiñiz go. Waqt deyin demde jaqsı men ötkizdim. Waqt deyin demde öte şıqatın. Elbette, elbette. Bu waqtın zañdılığı. Köp-köp rahmet, aman bolıñız. Tek qana jaqsı tilemiz. Sizdiñ şaŋıraqqa tek süyünçilep kirip, süyünçilep şıqayıq. Amin.